Ассаламу алейкум, Қазақстан, қалайсыздар? Біз бестеміз. Осы жолы да бізді құтқарып қалды. Негізі, әр бағдарлама өткен сайын біздің көрермен, біздің тыңдарман көбейіп жатыр Мачинский екемізде. Маған қаншама жазып жатыр, Мачинскийге жазып жатыр. Ұнайсызды, біз ұнап келе жатырмыз. Білесіздер ма, бір жақсы мақал айтайын. Басы қатты, аяғы тәтті. Мен соған сенем негізінде. Бізде бәрі күшті болатын сияқты. Бизнес турдың тапсырмасы халық, сазгерлер, әнді. Қызық енді басталды. Біз осы жолы таңғалдырамыз. 100% сенімдімін оған. Сіздермен эксклюзивпен бөлісетін уақыт келді. Жалпы мені көбісі рэп әнші деп ойлайды, бірақ мен жас кезімде, бала кезімде домбыра қатысқанмын. Менде кәдімгі домбыра класын бітірген деген дипломым бар. Енді сол өнерімен бөлісетін уақыт келді деп ойлаймын. Мен де ойлап жүргем, қашан тығам, қашан тығам домбырамды деп. Осы халық әндеріне өнерімді паш етем. Я, достар, мен де таң қалып отырмын. Мачинский, домбыра. Қалай? Мүлдем түсінбеймін. Миыма да қонбайды. Мен шыны керек домбыраны өте көп болды да айтылмаймын. 7-8 жылда естімеді өте. Өзіме де қызық болып тұр қалай тартатын. Бірақ кезінде домбыраны өте жақсы тартатын. Менің жобам шоу болады деді. Көреміз қандай шоу болатынын. Шынымды айтсам, өзіме де өте қатты қызық болып тұр. Бір шоу көрсететін шығармыз енді. Зарина мен Мачинский рэп айтты. Шығыс әндерінде айтты. Және де баяу әнде айтты. Енді халық әндерін қалай айтады екен? Көріңіздер, жіберіп алмаңыздар. Барлығы сіздер үшін, сіздерді таңғалдырам деген ойда. Сіздерден өте жақсы, әдемі, дұрыс қолдау күтемін. Бұл әнді орындаған соң «Япроу» деп айтамыз деген үмітіміз бар. Және бұл үмітті ақтайтын келесі жұпты хабарлайық. Сахнада Зарина Омарова және Мачинский. Жаз болса жарқыраған көлдің бет айыл көгеріп толқындайды япырай алыс шет айыл шайқайды жас баладай япырай желдің леп аяу жантағарай есіме ағыр кепті алған кезімде
жан жердің япыра жерге табарай. Маченский және Зарина Омарова. Бүгін Ералыны мүлдем жаңа қырынан көрдік десек те болады. Толқын ханым, не дейсіз, сізден бастағанымыз жөн болар. Қазақтың халық әндерінің құдіреті осында шығар. Шында да адамды қалай күрт өзгертеді екен. Бүгін енді Ералыны дәл осындай образда, осындай дауыспен айтып тұрғанына мен таңғалып отырмын. Ол үлкен еңбек жасалған көрініп тұр. Өзім де таңғалып отырмын негізі. Иә, бәріміз таңғалып отырмыз. Иә, тек өзің ғана мен емес, бәріміз таңғалып отырмыз. Осы қазақтың халық әндерін айту қаншалықты қиын екен, бүгін өздеріңіз қатты сезіп тұрған сияқтысыздар. Өте қатты. Ең бірінші, мына Ералының басында сондай әдемі бастап, сондай сезімтал бастап, енді кішкене ауытқып кеткен жерлері болды әрине, оны енді мен вокалист ретінде, маман ретінде өте жақсы түсініп отырмын. Бірақ та дәл осындай батырлық қадам жасағаныңа мен қайта саған комплимент айтайын деп отырмын. Иә. Дәл осындай демде, дәл осындай динамикада Зарина қосылып кетсе екен деп ойладым. Сен бірден алдыңда бір октава жоғары алып шықтың да, бәрін бұзып жібердің. Кішкене ойлану керек еді. Сосын екінші айналымға келген кезде оны бір октава жоғары айтуға болар еді. Сонда ол кәдімгі бір керемет, бір әдемі, бір дүние боп көрінетін мүмкіндік болар еді осы шығарманы. А, айтпақшы, Ералы, сен жаңа профайлды айтып едің ғой. Эксклюзив болады сіздер үшін. Домбырамен шығам деп. Қайда домбырам? Мен оны финалға шығарам ба деп ойлап отырмын. Солай екен. Жақсы, онда күтеміз. Ералының дәмесі өте жақсы. Я финалда өнер көрсетемін дейді домбыран алып. Табыс тілеймін сіздерге. Көп рахмет, Толқын ханым. Майра ханым. Бұл әнді негізі екеулерің алмауларың керек еді. Әр сенің қасыңдағы Ералы бауырымыз жаңағыдай қоңыр дауыспен айтып тұрған кезде көтеретін жерді или өзің бастап көтеріп кетуің керек пе еді. Япырай жететін жеріне жетпей қалды. Бұл керемет ән ғой. Бұл керемет ән. Баяғы заманда біздің ата-бабаларымыздың бәрі Ақан атамыз, Біржан атамыз, Әсет атамыз, Мәди атамыз барлығы айт кең қазақтың кең даласында ән. Домбыра дегесін мен елеңдеп отырдым. Негізі мен де домбырамен айтатын әншімін. Неге екенін білмеймін, иә, көре алмадық домбыраны. Енді аяғына дейін шығуыңа тілектеспін. Сондықтан сол домбыраңды естейік. Рахмет пікіріңізге, Майра ханым. Дастан мырза. Бұл кісілердің әңгімелерімен мен толықтай келісе отырып, тағы да бір қосарым бар. Маченский, Зарина, сіздер өздеріңіздің жұптарыңызды білесіздер. Және қандай мүмкіндіктер бар екенін білесіздер. Келесі айналымға шыққан кезде міндетті түрде сол өздеріңіздің жақсы жақтарыңызды берілген әнге қалай соны қолданып қалсақ болады екен деген өздеріңізге талап қойсаңыздар, менің ойымша дер кезінде әнді әсемдетіп шығуларыңызға мүмкіндік болады. Негізі Япырауды мен ойладым, қалай таңдады Япырау дедім, неге Япырау таңдады дедім мен. Енді ойладым, қаз Маченский кірген уақытта бір андай бір поэзиямен кіріп келе ме деп ойладым, алғашқы шумағын оқиманы өзінің төменгі дауысымен. И ары қарай әдемі әуенмен қаз Зарина оны бір нәзік қып жеткізе ме деген сондай бір фантазия менің миымда болды да. Соны сіздерден сұрағым келеді. Екеуіңіз негізі ерекше тембр иесіздер. Екеуіңіздің дуэттеріңізді мен осы жобаға келген уақытта фавориттердің бірі екен деп мен елестеттім. Себебі екі инструментті қолдана білсе, финалға ойланбастан жетулеріңізге мүмкіндіктеріңіз бар. Сондықтан да мен сіздерден сұрарым. Дұрыс қолданыңыздар, дұрыс қолданыңыздар. Сол кезде бәрі тамаша болады. Рахмет. Дұрыс, дұрыс, келсем. Дұрыс пайыз. Пікірлер осы. Зарина Омарова және Маченский, Ералы сіздерді сахна сыртына шығарып салайық. Зарина Омарова және Маченский! Келіңіздер, келіңіздер ортаға. Ей, па, шіркін.
Тамаша, тамаша. Бірден сұрақ. Жаңа әдемі Ерал құтылып кеттің финалда. Бұйырса домбырамен өнер көрсетемін деп. Дегенмен, шынын айтшы, не болып қалды? Негізі бар ғой, мен өзім үшін халық әнін айту, жалпы Мачинскийге, оның өзі бір 5-6 инструментті қатарына ойнап отқан сияқты негізі. Мынау мен үшін үлкен жетістік, қазір егер домбыраны қосатын болсам. Иммунитет тартып алатын ем, бірақ.